Таң яхшы болсын, республика, үйіңізге тынышлық. Сонымен біз бастаймыз бүгін әдеттегі ертеңгі эфирімізді. Ен бүгін біздің студиямызда қонақта Қарашай Шәкеш Республикасының ноғой үкіметтік драма театрының артистлері Радион Унаджев, Аскерхан Тагиева, Мухарби Суюнов. Хош келдіңіз. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Бүгінгі эфирімізді бағыслама сүйіміз ноғой үкіметтік драма театрының яңларда салған Кеулік деген пьесасына. Сол пьесадан себеп айтып отырсаңыз екен, тетесінші әрқайсыңызды. Біз білеміз, биыл қыралымызды әйелдің елі деп белгіленген. Сол көре, сол әйелдің еліне бағысланған кеулік. Ол қайдай әйел сұрауларын шешеді сахнада? Ясы-ясы-тұтта, мына қартайып отырған яслар, мына біздің досымыздай Әділер Түркменовтай болып тұрды. Яслар ұялмай, қайдан қыз яраған болса, көп ойланмай, 5 жыл, 6 жыл, 10 жыл ашық етіп, анамындан ясырынып нетіп жүрместей. Ярайым, сөйлейсің, бір ай, екі ай, келісесің ме, алып кетесің. Болды қалды. Сонда ұйыма керек деп айтылады онда спектакльде. Радион, мені айтып отырсаң екен, сен сахнада мені кеудің ролін ойнайсың. Мені кеудің ролі қайдай мәнеде жүргізді яшауда, әйелді қайтып ойланасында, әйелдің басшысы кеу, со ата әйелдің. Ене соңына қандай айтсаң екен, мәнесін шешіп. Қайдан бізде бұрынғы заманнан келеді, әші ер адам әйелдің басы болмаға керек деп. Но оны айтып отырғанда, кеу деп айтып отырған заманда, кеу тұтта әйелдің ер адамы. А кеу болып саналған адам, о мысалы кетіп айтсаң, менің қарындасымның байы маға кеу болады да, о менің үйімде басшысы болмасшы. Содан себеп, қайдам үйдің ер адамы, үйдің басшысы ер болмай керек. Кеу болып, кеу болып, кеу болсын, келін болып, келін болсын, енді со кім қайтып болмаға керегін. Икон кітапларда біздің язушыларымызда язған оны, қайдам со язып білетін научный бір икон қолғытген адамдарды язған оны. Оны біз айтпа керек түмісті, оны әрбір адам өзі біліп, аталарынан, аналарынан білмей керек. Кімде, қайдай, мені орысша айтқанда, қайдай әйелде, у кого, какая роль. Аша. Аскерхан, мені айтсаңыз екен, сіз келінің ролін ойнайыз. Сүйткен заманда, айтып ойланасызды, келінің әйелдің яшауында тұтатан орыны. Мен емісханды ойнаймын. Қайтып етем, мәне пьесада, пьесадың басынан деп айтпау ұлақ, мәне пьесада сүйу ақынан, әдетлерді сақлау ақынан, енді икон адамлерге мәне үлгі өтіп көргісткенде екі сүйуді айырып, мәне деп екеулерін қинаған ақынан деп айтпау ұлақ. Неге десең, мәне пьеса басланады Емісхан сөзінен. Емісхан ер шығарады өзінің яшауынан, өзінің сүйген ястының ақынан да сонда айтып алады, авасының атасында айтып алады әдетлерден демей болақ. Сізікілер, айуды көргенлей ызыңызлағанлар. Сізікілерші, шоңғыр қазып, іздер түскендер. Сізде болса, көңілім ясыл болып тұрады көптендер. Юғалар толы су ағады. Адамдер болса, әдетлерді мұтқасыз. Өтіріктен, юық бол деп үйге шақырасыда, қонақ кіремін десе өзіңіз, юырып ясырына қоясыз. Асыздеші, Асыздеші, табияттару тұл. Ота, абызде, табияттару. И вапше, үйінгі келгенге, үйде епкенде білдірме деген. Яман сөз тас бұзар, бұзу баса бас бұзар дегенде, сол үреу айтысты тереңге кетпей, тоқта жақ болап болса. Еңдіргеніңе разы болса, қойды қашы. Үй, еңдірмейтші. Айтияң бар болса әнді. Қайдыңды қарындасым, онақты еріктірмей тұрасы ма? Қайдып, сұра әзінен. Қонақ қойдан юас дегенде қарындасым не деп айтса да, мойным қылдан енішке. Кеде,
мақсатың бар болса айт. Олмаса, мен айтып басласам, Алла Тала шағат. Ана еркекшенің оты шығып, жүріп кеткенді білмей қарсың. Ей, сендей қызыл гүлдің қатерін қалдырып болмайтшы. Досым, қараны ғайдан мұнда сізге келгені сөм, қарындасыңызден қайтып бейіп білет ағам көрмеге разы едім. Пьесадың басынан Емісхан өзінің яшауын ақынан айтып басылайды. Авасының атасының ақынан әдетлерді қайтып сақлағанын, оларды қайтып сүйгенін, өзінің ішіндегі таза жүрегіндегі сүйуін ақынан айтады. Ем ол со өзінің яшауын ақынан ер шығарады. Сол ерман міне келген қонақларға яшауын басынан айтып береді, затын ақынан пьеса болан деме айтпа болақ. Ем ол авасыман атасын әдет еолыман оларға тыңлап, өзінің яшауын міне қайтып айтайымды, бірама сөйтіп айтылады, күн сәулесін яшауымда терк еттім деп. Ол не затты олардың айтқанынан шықпай. Ем яста өзінің қарындасыларын айтқанын тыңлап, оларын айтқанынан шықпай, екеуі бірге бір-бірін сүйсөйлерде зар болып қалғанлар бір-бірін. Кене болса да олар басқа біреу қосақ өзлеріне сайламай, еректен бір-бірін сүйіп тұрғанлар. Ем міне пьесада біз көреміз соңсы кейде де қайтып болса да Емісханман қосылма керегін соның манесін қайтып етейін білмей, елдасына өзінің созатларды айтып жүрегіндегін. Елдасы оларға қолласяқ болады. Ем міне қайтсе де, ол онаға өз болып та келеді, өзінің несімен бетімен қайда екен қаплан керей болып. Оның соң қараноғай болып та келеді, міне сөйлі қараноғай қасымызды олтырады. Қараноғай болып кейін заманда де Емісхан ұнағанды етеді. Ама кенім ана алдыңы ясамандағы несігін бір азына қайдып тұтқанын көрсікісі келеді, сразын барқысы кемейді. О кегенде мен оға бардым деп, ойтып айтырқыста кемейді шауып маға барды деп, бір азына қиынағысы келеді. Соңғалыққа олар кетерлер ашы бізді қуыдын еті деп, но кене бұлса да қажымай, мүне он... Мүне менің қардашым отырғанды, қардашым айтады, енте бір керем бар ма керек. Ару қолқа үш керем аяқта сыпырада да үш тияқ деп, соныман үшінші керем кене болса да қайтселерді грузин болып келіп, Емісхандыр разылығын аладылар. Қайтып болса да Али Мұрза сымыр айспатынарып масқара қалдарат келді қаплан керейді. Көбесінде еткен затын. Ашаша. Алла сақыласын. Яшауды өм зат болмас. Үші сыпырада үш тияқ сыйлы үске үш кере барақ дейділерді. Аша, енді Бұқар би сенен сұрама сөйтаны мұны со айттырма барақ заманды мұны жүректі қадай ойлар туды, қайдай сезімлер бар еді? Мен пьесада, мен Али Мырзады ойнаймында, менің ең үйренімде мұрадым қаплан керейді Емісханман бірге үйлендірмеге. Мен со мұрадымға етемін. Қиын, қиын, но еттім. Мен әзірмен. Үлкен сынауды өткөсіз? Ашы. Ашы, ауызым тұтыр, бұған мен ұзатты көп керет кемен десе де өтіріктің бір таңламасы да бірінді керек келетті, анадай мұнадай ата қаймас қара болатты. Екі үйректі бір еткес. Ашы. Ол ойланып қаран замада үлкен сауап еткесін сен. Сау ол.
ине сондай затты айткениңе. Не десем, мына радионы айткандай, көп яса дегендер, яслар болсун, кызлар болсун, сайлап турадыр. Кайдам өз замандарын карайма, кайдам зат карайдыр. Но кенем өзүндө да заман барады, яшоо барады. Эми жылдар да адамдын өзүндүкүн алады. Радиг айткандай, заманыман болмары саулайтат да. Аше. Аше, мени мен пьесада айткандай, байга бармаган байга барсын, кыз алмаган кызлар кыз алсын. Аше. Кызлар деп арып айттым. Мына радион сенен сурамас үйөмөн, сен үйлөнгөсүң, жашоодо Аллага шүкүр. Мына айтып болсоң экен, айыл сенин жүрөгүңдө кайда орун тутат? Ойлонуп караган заманда кайтып те болсун, айдам кулук болсун, андай болсун, мындай болсун, озотту таппап ойлоп, кайда малы, мүлкү, машина болсун, кулугу болсун, озот акчасы да болсун, билесиңби? Келеди, кетеди, келеди, кетеди. Ама болса да, ана дүйнөгө түшкөн заманда бизде кур айылыбыздын акынан сурак биринчи кере. Бизден сурак ту, сен жолдосуңа, сени жолдосуң тилеген заманда кайдам 50 минут бер деп тилеген заманда сен аны бергесиңби деп сурак тут да, о сурак сенин балдарың, сенин айылың, сенин келинин аш болгон заманда сен орго астап калсың деп. Ну, ашаш. Мисалы билесиңби? Кайдам эминем деп ойлоп туп айтпайм да мен де кайдам ну жооп бизге айылдын акынан бермеге керек болот. Сон үчүн ойланып караган заманда басында айел болмагы керек. Онадан соң кайдам керек затлар, айелге керек зат кайдам атасына. Ашы яшоо турмусунда. Сол да. Ашы. Кинишке аяк. Менде мен мында келет аганымды койдум. Болду. Бара бер. Кете бер. Токтот мени. Сен шапкана деп жок мында. Мен жатыкты соссуз. Я болду. Эй. Бом жимеле сизге. Мен келесиз мага келдим, кетип келдим, кетип. Кем шапкана деп жок. Болду жиме мен сага. Кетип келесиз сен мени. Сокол. Бара бер. Сокона. Кени, кени бер. Алламу. Куран акыны. Сага айткандай сөз таба алмайм. Зат айтасың сен, ага кардашым. Яз заманымдан бердин. Ол мени аз кыйнамады. Акашамын деп. Акашпайман деп. Сондан бердин өз басыман ойлонган болса, карындашларын тыңланмай, биздин жашообуз көтөрүп башка болагыды. Эм, сен кошады өзүң-өзүңө эмне затлар сүйлөйсүң деп. Аши мен бир эки терсилик айтканым үчүн бир эки кажоолоп сүйлөгөнүм үчүн эмне болот? Эм, сен эстесиңби мен эмне зат айта атканымды? Сакылак болуп тыңдайм ага кардашым. Кимге карт? Кимге бүкүр? Кимге аксак? Кимге энишке аяк? Деп болду энди. Көпүрт сүйлө мени костумага болду. Энди мен сиздин сурооңузга жооптанам. Сосы киевлік деген драмалы спектакльді кім көшірді ноғай тілінде сізге? Ол бұрару ярасық фольклогерларымында кеплестірілген. Сонда қында айтсаңыз екен? Болақ болса, үйерінде мен айтып озайым. Неге десе, ол пьесады Валерий Сеперич 2 жылдан бертін алып тұрған ол пьесамын. Сол Атмурзаев Магомед Маджидовичпен олар кеңесіп, есімде болмаса, бір 16-17-18 жылдардан бертін кеңесіп, сөйлесіп, қайда ізет қарайықпыз, қайда ізет сайлайықпыз деп, енді сол киеулікті сайлаған заманда Валерий Сеперич 2 жылдан артық оның мәнесіне шығып, көшіріп алысқан. Онадан соң, қайдан білмеймін, безді ме, арды ма, басқа құлқыларды көпті Валерий Сеперичте, өзімізде білеміз, фейн команда мен оның басында бек көп ойлары бар, содан себеп Тимурға берді, Тимур Жумакулов, Тимур Хамидович. Вот об здесь заведующий литературной частью. So, ну, Тимур білімі икон. Он язған сөздерін біз көбіншісін ұшын айтқанда мында өкінішке қиын болды бізде аңламаға, бізге аңламаға. Оны өзімізше кәрлеп, бірек сөздерін бүгінгі сөздерге аударып, ауыстырып,
Қайдам өзіміз ойланған ерларды қосып, ну, ерлар, онда ерлар жазылған жоқ деп, содан себеп көбінші ерларды өзіміз қосқанбыз. Ну, міне Аскерхан. Еңіл болсын деп. Мұхарби болсын, аша еңіл болсын деп өзіміздің міне мындағы болған, андағы болған қайдам өзіміздің ноғайларымызға бүгінгі күнде тыңланатын ерлар болсын деп соны еткенбіз. Эм сөздерді айтамында көбінші сөздерді ауыстырғанымыздың мәнесі біз Тимур Хамидович жазған сөздермен сөйлеген болсақ, көп адамдар аңлақты өт бізді. Не десе, соңғы заманарда туған тілдің асыл байлығын көйіп барадылар, ясарқалар. Білмейдер, ем, сой генілісті айтпас өтаным, ноғай өкіметлік драма театры, міне сіз сауын сахнада қараушыларға, яшаушыларға, адамдерге ене сөз атты шайнап берес. Шайнап дегені, міне әзір затты берес, аңламлы етіп. Міне енді қараушылар қайтып қарайды. Спектакльдерге барадылар ма? Спектакльге келеділер. Келген адамлар, міне бірінші керем біз көрсеткен заманда спектакльді бар еділер, бірге сек адамдар. Ойтып көпті өді, но бірге сек адам бар еді. Арт-артынан бұл екі күн. Екінші күн бірінші кегеннер басқаларға да айтып, екінші күн болған заманда адамлар көтір бек ковид. Вот ене со бізде қайтып айтайымды, көп адамлар бізді ноғайша спектакльдерімізді көргілер келеді. Тимур Хамидовичке икон сау болсын, міне бізге де ол брикон урок. Бізім алдыңғы бұрынғы тілімізді шығарғанын, міне тысқа шығарып, бізге ем берген деме ойлақ, біз оны халқымызға көрсеткенде етіп. Бар міне Радик айтқандай бір ерлерде өзіміздің уже халқымыздың міне сөйлегінде сөйлейтін сөздермен сөйлейтінімізді. Көп ерлерде бар, Тимур Хамидовичтің язған сөзімен сөйлегімізде, ем сонерде өзіміздің тілімізбен айтып, анауында айтып, науында айтып, үйте таң болсаң, олар науызат деп айтты десе, сөйлегі тілімен айтсақ, нау екен, нау деп екен деп, сөйтіп аңластай. Сонда да ерлері бар. Біздің уже алдыңғы тілімізбен нетсек ор күлемей, ай өзіміздің тілімізбен деп айтқандай, уже ярты уже аңлайдылар да күліп басылғандай. Көп не ол бейгаруы оны бізге міне. Ем міне халқымыз кейгенлер міне бүгінде көрсек біз спектакльді 30 майда бүгінде сақлап тұрадылар бізді қарамаға. Олар да міне әлі айтадылар бізді басқа ерден қарағанар түнеуін бір суын көрсеткен адам, бір суын бір суын көрсеткен қаран адамлар бір-біріне айтадылар. Бір-біріне айтадылар ашы. Бір-біріне айтадылар. Даже міне бүгін ертеңде келе тұрғанда звонит етіп сұрадылар. Аскерхан, болағым спектакль үшін үй, болағым деп. Мен айтамын, болағы ашы, тока сіз келіңіз дейді етіп. Тока келіңіз, сіздің келгеніңіз ашы. Ол, біздің алдыңғы бұрынғы тілімізді қайтармаға керек. Салой қайтармасақ та алдыңғы бұрынғы терең сөйленген ата-бабаларымыздың сөздерін, ноғай сөздеріміздің сөйлек сөздерін болсын білдіремін. Әлбетте дұрыс айтасыз, тіл мәдениеттің байлығы, тілі жоқтың халқы да жоқ дейді. Сөйткен заманда егер біз халық болып сақланмаған сүйсек, үйренілмеге өсіп бармаған санамыз қайдамлайым, игі әдеттерімізді жандандырма дегендей. Сол заманда бізге ең басты есті етпе керек туған тілге. Міне енді айтсаңыз екен, қайсы ауылларда болдыңыз сіз сол күйеулік спектакліңмен? Алақауында, Шамазонында. Черкеске де. Черкеске де болғанбыз. Черкеске де болғанбыз да филармонияда. Күйеулікпен ме? Иә, Черкеске де 9 қапталман барғанбыз. Алақауында екі керем көрсеткенбіз. Шабазауында екі керем көрсеткен. Енді айтып отырсаңыз екен, алдыда міне ноғайлар жасайтын түрлі региондарға, субъектілерге бармаған мұрадыңыз бар ма? Мұрат бар. Мұрат неше бір ел бар. Мұрат міне биыл алла қайтса 10 ел болады театрдың ашылғанына. Қайдам содан себеп театр ашылған заманда біз Тереклиге де бардық. Нефтекүм районына да бір-екі ауыл қаясылады. Не де сол ауылдарды бір-екі ауылдарда көрсеткенбіз спектакльдерді. А міне бүгінгі спектакльді көрсетпеге де Мұрат бар. Егер дайым қайтып келіскеніне көре. Неге десе ол сондай зат. Сөйлеу өзді язды, көбінші сәділмелер, вақтадан қайтадылар, нетеділер. Беруден қайтадылар. Аши. Сон үшін көп адамдар болмаға да ойлап. Қайдам қайтып келіскеніне көрі қайтып, онда өзің білесің де, андай мындай документтерін әлі көп. Аши.
Адеп мұрадымыз бар. Мына спектакль болмаса, басқа спектакль әкетпеге. Қайдам спектакль өз Аллаға шүкір біреу ту, екеу ту бар. Неше де бар. Әкеткендей зат бар, әкеткендей көрсеткендей. Мына спектакль әкет болмаған заманда да міне тоғыз қаптал. Вариспеш Казаков өзі жазған сөзі еді. Повесть, иә, повесть. Ашар. Ашы. Соны жазған онта әкетпеге болақ. Оның қайдам бір несі де жоқ, бір қиындығы да жоқ. Қайда әкеткенін. Путевка. Аңламлы. Путевка. Ашы. Енді айтсаңыз әкен, міне биыл 10 жыл толады Аллаға айтса, Ноғай үкіметтілік драма театрлар шылғалы республикамызды. Сол мерекелі жылыңызда театр қайдай ярқын спектакльдермен сүйіндірікті бізді? Неге тасырлайсыз? Орысша айтпай болса, сюрприз. Әлді айтпа сүймейсіз? Әлді айтпа сүймейміз. Неге десе, озат қайдам актерлар нетпетті озатты. Оны бірінші болып худсовет художественный руководительмен бірге. Ойланадылар завлитпен бірге, олар отырадылар да ойланадылар қала зат салақ деді. Ол елдің басында етіледі өзет. Но актерларға міне бұт, міне мұнай зат етек фізде бәйтілмейді. Айтыла да бор, но юбилейге ойлақ зат сюрприз. Сау оңыз бүгін бізім студияға келіп, ене сөйтіп бұрару, ярқын етіп, ашық етіп, теле қараушыларымызға, сосы яңы премьера ақында хабарлағыңызға толысынша, әрдайымды йоларыңыз ашық болсын. Ойларыңыз терен болсын. Сау болыңыз. Алла берекет берсін. Сау болыңыз бізді сыйлап шақырғаныңызға. Сау болыңыз. Амен болса сыйлы телеқараушылар, сізің есіңізге тағы да бір кере салып озайын. Бұл біздің студиямыздың қонақлары, Ноғай үкіметтілік драма театрының артистлері Радион Унаджов, Аскерхан Тагиева, М. Мухарби Суинов болдылар. Мен сізбен бүгін тағы да бір ема амандасамын. Яхшылықпен қалыңыз.